мына қырсықты қарашы. Не болды? Футбол ойнап жатқан ба жаңа? Иә. Барселонаға қарсы. Жүгіріп келе жатыр. Месси бар ғой. Мессидің өзімен шалып қалады. Содан? Соған пенальти белгілеп қайтадан төреші бар ғой. Мынандай жігіт қой. Гол? Қайдағы гол? Жүгіріп келіп бір тебеп кетті айдалаға доп. Ой, масқара. Неден екенін білемін мен оны бірақ. Неден? Таңертең далаға шыққан ба? Иә. Сөйтіп далаға шығып келе жатыр едім. Алдынан бар ғой. Қарамасқа зу етіп кесіп өтіп кетті. Содан? Неден болды едің басқа? Айтпақшы, Ашар, қарашы, бір анекдот бар. Қазақстан бар ғой, Бразилиямен футбол ойнап жатқан ғой. Соң бразилиялықтарға айып тобын белгілепті, Қазақстанның воротасына тебейін деп тұр дейді. Сөйтсе үш қазақ топтың алдында тұрған ғой, бүйтіп қарап. Сөйтіп екі қазақ топқа қарап тұрса, бір қазақ керісінше артқа қарап тұр дейді. Сөйтсе екі қазақ айтады дейді, сен жынысың ба? Топқа қарасайшы, қақпаға қараған несі деп. Сөйтсе ана қазақ айтады дейді, мен гол кіргенін көрейін деп тұрғанмын ғой деп айтады дейді. Қатырады. Сөйтіп бар ғой, менің ойымша біздің Қазақстанның футболшылары қашан көрсең жеңілетте жатады, жеңілетте жатады. Солардың да алдынан бір қара, 11 қара мысық өткен сияқты ғой, кесіп. Көш. Бір жаққа жиналып жатсың ғой. Кездесуге ма? А? Байқа, сен де алдынан қара мысық кесіп өтіп кетпесін. Алло, Айка, шықтың ба? Я, шықтым. Қай жерде келе жатырсың? Міне, үйден шықтым, көшеде келе жатырмын. Асығып келе жатырмын міне. Айқайдам, сен қыздың асықпайтын әдетің бар еді ғой. Жұрттың бәрі жиналып жатыр, келші тездеп. Ана адвокат жігітпен де таныстырамын. Сондай кішіпейіл, саған кішіпейіл жігіттер ұнайтын еді ғой. Ой, Дана, қойшы, мен барсам сен үшін барам ғой, сол адвокат үшін барады дейсің бе? Несі бар? Мені де көресің, өзіңді де көрсетесің. Иә, бірақ та бұл өмірде неше түрлі жігіттер бар ғой. Ана қайынапамның күйеуін айтам да, сып-сыңдап әйелінің жанынан шықпайды. Жанка, шай ішесің ба? Жанка, басың ауырып тұрған жоқ па? Жанка, кішкене демалып аласың ба деп қарап тұрын, қанын қарайып. Әйел жансың өзің, мұндай күйеуге қарап жалығып кетесің ғой. Айтшы, Жанка. Әрине. Тағы бір қайын сіңілімінде күйеуі бар. Дана, жарайды. Қалған әңгімені кафеде жалғастырасың. Жақсы, жарайды, тездетіп кел. Әй, мысық, не істеп жатырсың? Тұра тұршы, қайт, қайт. Әй, қайт деймін, кейін жүр. Не деген тыңдамайтын тәртіпсіз мысықсың сен? Түф. Ойбай, оу, қызау, қайда жүрсің? Сені ғана күтіп отырмыз ғой. Міне-міне, таксиден түстім, жүгіріп келе жатырмын. Отыра берсендерші, отыра беріңдер, мені күтпей. А, таксиден түссең, онда жақында қалыпсың ғой. Енді тездет, бол. Аха. Кетей, қайт, қайт шартқа. Айналайын, артқа қайтшы, басқа жүретін жолың жоқ па? Маған осы айта береді. Әкі ішімді қоймайды. Қашан үйленесің, қашан үйленесің, қалай үйленесің. Мағамына дүниедегі жақсы қыздардың барлығының басы бос емес сияқты көрінеді.
Мәселем насыз? Бүте тамашағыз. Әдемі, мәдениетті. Бірақ сіздің де басыңыз бұзымыз. Солай ғой. Yeah. Әне, айттым ғой. Біз қосын олардың таңдаған жігіттерін айтсаш. Шетінен мақты жігіттер. Оңғайсыз болса да сұрасам болама сізден. Жаңа сіздің жігітіңіздің маманда қандай? Адвокат. Айттым ғой. Бір осалы жоқ оларды. Сондағында біз сияқты қарапайым такси жүргізушісіне жақсығы жоқ па? Бұл қалай бұл? Не деген әділетсіз? Түсінбеймін. Нормально. Мейрамхананың ашық есігіне қарай асыққан Айдана мұны күткен бейтаныс адвокат жігіттің жүзін елестетуге тырысты. Әдемі шығар деп ойлады. Әдемісі не керек? Тартынды болса жеткілікті деп түзетті сосын. Бірақ бұл қарамысықтың жүрмейтін жері жоқ екен.